эквадорда орман өрті мемлекет астанасы Кветыны да шарпи бастады оны сөндіруге арнайы бригадаларға жергілікті тұрғындар да қолғабыс етіп жатыр ақпарат құралдарының хабарлауынша қызыл жалын қаланың сол түстігіндегі үш үйге жөткен. өрт тез тарап жатқандықтан қала билігі халықты жолдарды бөгемеуге шақырды дегенмен қаза тапқандар мен жараланғандар туралы мәлімет түскен жоқ Жалпалғанда бес олардың неден басталғаны әзірге белгісіз